өкпеге жүргізілетін аускультацияның бірнеше ережелері бар. Мен сіздерге алгоритмін түсіндіріп шықсам. Ең біріншіден науқастың келісімін алу және де науқасқа кеуде тұсындағы киімін шешуді сұраймыз. Бөлме температурасы бір қалыпты және де тыныш болу қажет. Біз жұмыс жасайтын құрылғы бұл стетоскоп және де стетоскоптың тыңдайтын жағын, яғни мына жағын не суық, не ыстық болмау керек, тоже бір қалыпты болу керек. Өйткені науқасқа зақым келуі мүмкін. Және де біз науқастың алдыңғы жағын және де артқы жағын тыңдап өтеміз. Аускультацияны жүргізу процесі. Ең басында аускультацияны салыстырмалы түрде жүргіземіз. Оң жағынан бастап, сол жағына қарай. Ең біріншіден бұғана үстінен бастаймыз бірінші. Одан кейін бірінші және екінші қабырға аралық бұғана асты болады. Одан кейін екінші, үшінші қабырға аралық. Үшінші, төртінші қабырға аралық. Сол жағында жүрек болғаннан кейін аускультация осы жерден тоқтатылады. Арт жағынан аускультацияны жүргізу үшін науқастың миының оң жағын бастаймыз және де оң жағынан бастаймыз. Бірінші жауырынның жоғары жағынан, сол жағынан, жауырынның жанынан, сол жақ жанынан ары қарай төмен кетеді. Және мына төмен жағынан. Осымен біздің аускультация аяқталды.